Қала басшысы Бауыржан Байбек бүгінгі баспасөз мәслихатында 100 нақты қадам ұлт жоспарының жүзеге асырылу барысына тоқталды. Экономикалық қиын жағдайда институционалды реформаның еліміз үшін маңызды екендігін атап өтті. Есте болса, 2016 жылдың 1 қаңтарынан бастап Алматы қаласында құрылған комиссия 100 нақты қадам жоспарын іске асыруға кіріскен. Оған қоса болашақта орындалуы керек ауқымды жоспар да бар. Тіпті қала басшысы мемлекетімізді нығайту жолында Алматы басқа қалаларға үлгі бола білуі қажет деді. Ол жоспарын жүзеге асыру үшін Алматыда қуатты бизнес, белсенді азаматтық қоғам мен кәсіби білікті мемлекеттік құрылымдар бар. Мемлекет басшымен жаңғырту жөніндегі ұлттық комиссиясының табандылығының арқасында ауқымды реформаларды ұтымды іске асыру үшін қысқа мерзімде өздеріңіз білетіндей берік институционалды құқықтық негіз қалыптастырылды. 59 заң, 40 жүзден астам нормативтік акты қабылданды. Еліміздегі институционалдық реформа жұмыстары экономикалық тұрғыдан қиын кезеңде өтуде, оны бәріміз де білеміз. Әлемдік дағдарыстың кезекті толқыны көптеген елдердің алдына күрделі мәселелер қойып отыр. Дегенмен, дағдарыс бұл мүмкіндіктер тетігі. Елбасының үздік 30-дыққа апаратын 100 нақты қадам ұлт жоспарында кәсіби білікті мемлекеттілік құрылым құру мәселесі баса айтылған. Осы мақсатта қалалық әкімдікте 3 ірі басқарма бірігетін болды. Оның нәтижесінде басқарушылық позициясы қысқарып, қалалық бюджет барынша оңтайландырылады. Айта кетейік, өткен жылдың тамыз айынан бері әкімдіктегі 1500-ге жуық қызметкердің 11,5% өзгерген, ал басқарушы құрам 50%-ға ауысыпты. Есесіне көп жылдық тәжірибесі бар білікті мамандардың басқаруымен аз уақытта жеткен жетістік көп. Мәселен, тұрғындардың келісімімен қалада жүзеге асырылатын жобалар саны сақталып, ал қалалық қазына қаржысы 1,5 миллиард теңгеге қысқартылған. Оған қоса, әлдеқашан әзірленген бірқатар жобалардың шығыны қайта есептелді. Мәселен, Наурызбай ауданындағы аудандық ішкі істер басқармасының құрылысы 2 есеге, яғни 1,8 миллиард теңгеден 986 миллион теңгеге қысқарды. Ал прокуратура мен халыққа қызмет ету орталығы ғимаратын салуға кететін шығын 30%-ға, яғни 3,9 миллиард теңгеден 2,5 миллиард теңгеге азайтылды. Жобалаудағы қаражат қымқырып қалғысы келгендерге жаза қатаң, әкімшілік жазаға 24 мекемелік. Тағы 8-нің қызметі тексерілуде. Алматыдағы тұрғындардың қауіпсіздігін сақтау Алматы 2020 бағдарламасының басым бағыттарының бірі. Осыған орай қалалық әкімдік заң алдында бәрі тең деген принциппен заңсыз құрылыстарды сүріп тастау жұмыстарын жүргізуде. Адам өміріне және халықтың денсаулығына зиян келтіретін заңсыз нысандардың иелеріне қатысты қатаң шаралар қолданылады. Мәселен, Қарағайлы өзеніне салынған 4 көпір және су қорғау жолағындағы 370 аумақтың құрылысы заңсыз екендігі анықталған. Ликвидируются незаконные строения. По решению суда снесены торговые... Биыл Алматыда адамдардың өз бетімен салған үй-жайларын сүріп тастау бойынша 8 сот шешімі шығарылды. Сот шешіміне сәйкес Адем 4 сауда орталығының сауда алаңы, Алмара Саншат қаласындағы мейрамхана сүрілді және Академия қалашығындағы заңсыз жанар-жағармай бекетінің құрылысы тоқтатылды. Қазір заңсыз 3 көпір алынып тасталды. Тағы бірін алып тастау ісі бойынша дайындық жұмыстары жүргізіліп жатыр. Сондай-ақ Алматы қаласының билігі болашақта шаһарға басқа өңірлерден келетін көліктердің кіруіне ақылы жүйе енгізбек. Айта кетейік, қазіргі таңда қалада 570 мың автокөлік тіркелген. Оған қосымша қалаға күн сайын 250-270 көлік келіп кетеді екен. Бұл Алматының экологиялық ахуалына кері әсерін тигізетіні анық. Сондықтан тұрғындарды барынша қоғамдық көлікке отырғызып, қаланы жекеменшік көліктен босату Алматы 2020 бағдарламасында анық көрсетілген. Оған қоса баспасөз мәслихатында көпті алаңдатқан жабайы сауда мәселесі де сөз болды. Айтып өткеніміздей, қалада заңсыз сауда жасайтын нысандардың да көзі жойылатын болады. Сондай-ақ алматылықтарды алаңдатқан мәселенің тағы бірі заңсыз ағаш отау. Ондай бассыздыққа барғандарға аз көлемде айыппұл салынады, бірақ оларға артылатын жүк ауыр. Заңсыз ағаш отағандары үшін өтемақы ретінде ағаш егіп, оны 2 жыл бойы күтіп баптайды. Мәселен, Көктөбе паркі 415 ағашты отағаны үшін орнына 4150 түп ағаш отырғызу керек. Жыл басынан бері заңсыз сүру бойынша құны 3,5 миллион теңгені құрайтын 82 айыппұл салынды. Сондай-ақ Алматыда шағын және орта бизнесті жер телімдерімен қамтамасыз ету үшін қарқынды жұмыстар атқарылды. Бүгінде 753 қаңырап қалған бос жер телімдері анықталса, оның 80%-на сатуға шектеу қойылды. Елбасының саясатына сәйкес, елімізде жаппай жекешелендіру қолға алынған. Қазіргі таңда қалада 20 нысанда сату алдындағы дайындық процесі жүріп жатыр. Алматы мүлікті заңдастыру жағынан республика бойынша көш басында тұр. 2016 жылдың 1-90-да 1,3 триллион теңгенің мүлкі заңдастырылды. «100 нақты қадамда» мемлекеттік индустриалды экономикалық өсім бойынша қазыналық саясат мәселесі туралы айтылады. Яғни үкіметтің арнайы шешімі бойынша салықты, мемлекеттік бюджеттің айырмасын және мемлекеттік шығындардың көлемінің мақсаты бағытында өзгеруін айтамыз. Оған салықтық және кедендік рәсімдер кіреді. Мұны 3 бөлікке бөліп қарастыруға болады. Сондай-ақ барлық өткен уақыт көлемімен қоса есептегенде 271 миллиард теңге заңдастырылды, ал осы 3 ай көлемінде 275 миллиард теңге заңдастырылған. Баспасоз мәслихатында Ішкі істер департаменті мен сот төрағасы және мемлекеттік қызмет істері жөніндегі департамент басшыларда ұлт жоспарын жүзеге асыруда артылған міндеттер мен жасалған жұмыстармен бөлісті. Мәселен, биылдан бастап мемлекеттік қызметке жаңадан келгендер мансап жолын ең төменгі лауазымнан бастайды. Оған қоса мемлекеттік қызметкерлер 3 айдан 6 айға дейін тәжірибеден өтпек. Демек, халыққа қызмет ететіндердің қатарына қосылу барынша қиындаған. Сондай-ақ сот жүйесінде де өзгерістер бар. Инвесторлар арасындағы дауды шешетін жоғарғы білікті судьялар тобы құрылды. Ұлт жоспары аясында қолға алынған барлық жаңалықтар 2016 жылдан бастап іске асырылды. Еліміздегі сот жүйесі жетілдіріліп, тұрғындардың сот процесі туралы ақпарат алуы жеңілдетілді. Сонымен қатар 5 сатылы сот жүйесінен 3 сатылы сот жүйесіне ауыстық. Оның біріншісі аудандық сот, екіншісі апелляциялық, облыстық сот және үшіншісі жоғарғы сот. Өз саласына қатысты сөз сөйлеген Алматы қалалық Ішкі істер департаментінің басшысы Серік Күдебаев өз сөзін тәртіп сақшыларын жұмысқа бей-берекет ала бермейтіндігімен бастады. Енді жұмысқа тұрарда полицейдің кәсіби біліктілігі мен білімі ескеріледі. Сондай-ақ жергілікті полицейлердің енгізілуімен қалада жасалатын қылмыс саны барынша азайған. 100 нақты қадам аясында жергілікті полиция қызметі құрылып, 1 қаңтардан бастап іске кірісті. Аталған жоба мақсаты тұрғындардың құқық қорғаушыларға деген сенімін арттыру. Жергілікті полиция қызметінің басшылары қала әкімі мен мәслихат кеңесінде бекітілді. Нәтижесінде жыл басынан бері 1761 қылмыстың беті ашылды. Бұл 2015 жылмен салыстырғанда 36%-ға жоғары. Баспасөз мәслихатында қала басшылығы журналистерді алаңдатқан мәселелердің барлығына жауап берді. Тіпті жиын белгіленген меже 1,5 сағаттан асып, 2 сағат 15 минутқа бірақ созылды. Жадыра Омаржан, Канат Кигізбеев, Дархан Айтқазин, Алматы телеарнасы.